Хабарландыруды ашып қалсаңыз, электронды қолтанба жасаймыз, электронды үкімет егов сайтындағы барлық қызметті алуға көмектесеміз деген ақпараттан көз сүрінеді. Қазақстан Республикасы азаматтары үшін еговтағы барлық мемлекеттік қызмет тегін. Электронды қолтанба алудан бастап, барлық қызмет түрі тегін әрі қол жетімді. Ол үшін сіз ақы төлеуге міндетті емессіз. Ал хабарландыруда тұрған жазбалар еңбегі үшін ақша сұрайды. Мемлекеттік тегін қызметті ақшаға жасау алаяқтық әрекет саналады. Бұдан қалса жемқорлық ісі бойынша қылмыс болып есептеледі. Сондықтан да Батыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары адамдарды мұқият болуға шақырады. Электронды қолтанба алып беремін, еговтан қажетті дүниені ашып беремін дейтіндерге сенудің арты жақсылыққа апармайды. Алайда қазіргі таңда осы халыққа қызмет көрсету орталықтарының тегін көрсетілетін қызметтерін қоғамымыздағы кейбір алаяқтар немесе азаматтар пайдаланып, азаматтардан заңсыз түрде ақша алу фактілері кездесуде. Бұрын мысалға мынандай болған, қазіргі таңда карантин талаптарын сақтау үшін алдын ала брондалу керек болатын. Ал сол брондалу кезінде жаңағы бұрын талондар сатты. Осы орайда Қазақстан Республикасының сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігі осы мәселені көтеріп, қазіргі таңда бір адамға талон берілгеннен кейін 10 күннен кейін ғана беріледі. Өйткені бұрын мысалы бір адам бір күнде бірнеше талон алып жүрген болады. Қазір оның бәріне тыйым салынды. Бүгін Батыс Қазақстан облысы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына келді. Оған себеп департаментке осы жақта ақша жасайтындар бар, бағасы мынадай тұрады деген ақпарат жетіпті. Сол ұзын құлақтың сөзіне сенсек, осы жақта орын брондайтындар, электронды қолтанба жасайтындар, сайтындар, машинаны кезекке қоятындар, шығаратындар, бір сөзбен айтқанда бес аспап мамандар көрінеді. Ол адамның қолы да арзан тұрмайды деседі. Бірақ әзірге сол ақша жасағыштарды қолмен ұстап, көзбен көрген ешкім жоқ. Құдды періштедей көктен қалықтап, көмек керек дегендерге ұшып келіп жәрдемдесіп, межелі ақшаны алып кері ұшып кететіндей. Олар қайда жүреді, қайда отырады, білетіндер бар деседі, бірақ өзіміз ешкімді көрмедік. Ал жемқорлыққа қарсы департамент мамандары олармен жұмыс жасау қылмыс дейді. ЕГОВ-тағы тегін мемлекеттік қызметті ақшаға сатып алу алаяқтық бабы бойынша қаралады. Себебі электрондық қолтанбаға қол жеткізген адам кейін небір алаяқтық әрекеттерге барары сөзсіз. Ол екістейміз Инстаграм дейміз сонда желілерде, анада көрсетілген міне, ЭЦП алып беру, балабақшаға кезекке қою, жаңағы құжат тапсыруға көмектесу сияқты ақылы қызметтер жасап қойған. Енді біз бүгін арнайы мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығына сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет, экономикалық тергеу департаменті, полиция департаменті және мемлекеттік қызмет істері департаментімен бірлесіп келіп отырмыз. Бұл жерде қоғамға түсіндіру, яғни сіздер бұндай заңсыз ақшалар бермеулеріңіз қажет, өйткені бұл мемлекеттен көрсетілген тегін мемлекеттік қызметтер. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының мамандары бұл жақта ақша жасайтындар туралы естідік, бірақ өзіміз де көрмедік дейді. Барлық қала тұрғындарын қазіргі уақытта ешқандай ақылы қызметке жүгінбеулерін сұраймыз. Қазіргі уақытта көптеген жерлерде, яғни ақылы түрде қызмет жасайтын, яғни қалай айтсам болады, неофициально деп айтады ғой, сондай көмекшілер, адамдар көбейіп жатыр. Оны әртүрлі хабарландырулардан, әлеуметтік желілерден байқасаңыз болады. Жалпы қала тұрғындарына ондайларға жүгінбей, яғни өзіміздің халыққа қызмет көрсету арқылы келіп, өздеріңіздің керек қызметтеріңізді алсаңыздар болады. Ешкімге көрінбей ақша жасап жүрген періштені бүгінше таппадық. Жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаментінің мамандары ақша беру де, алу да қылмыс екенін ескертеді. Электронды кезекке тұру, орын брондау, баланы балабақшаға кезекке қою секілді онлайн қызмет түрлерін әркім өзі жасау керек. Оны біреуге жасату алаяқтық дейді. Сондықтан да тұрғындарды мұқият болуға шақырады. Жанат Көшкінбай, Мируат Жағыппаров, Рустам Жумашев, ТДК 42 телеарнасы.